Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздерге дайындалуы көп уақыт қажет етпейтін шоколадты кекстің рецептін ұсынатын боламын. Міндетті түрде видеоны соңына дейін қарап, осы рецептпен жасап көріңіздер. Қамырды дайындауға қажетті заттар: жұмыртқа, қант, сары май, сүт, какао, қопсытқыш және ұн. Алдымен ыдысымызға жұмыртқаны, қантты салып араластырамыз. Енді осы массамызға ерітілген сары майды, сүтті қосамыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Енді ұнға какаоны, қопсытқышты қосып араластырып аламыз. Аз-аздан ұнды сала отырып, түгелдей түйіршіктері кеткенше жақсылап венчикпен араластырамыз. Какаоны міндетті түрде үкіштен өткізіп алыңыздар. Әйтпесе какаоның түйіршіктері толық араласпай қалып қоятын болады. Мінекей массамыз дайын болды. Енді кекстің пісіретін қалпын дайындаймыз. Арнайы кекс пісіретін қалыпқа қағазымызды салып шығамыз. Алдын ала пешті қыздырып қойыңыздар. Пешіміз қызғанға шейін шоколадты массаны формаға жартылай етіп құйып шығатын боламыз. Формаға толық құйып шықтық. Енді 180 градуста қызып тұрған пеште 20-25 минут көтерілгенше пісіреміз. Піскен кексті ағаш таяқшамен тексереміз. Пештен бірден шығармаңыздар. Сәл есігін ашып, 5-10 минуттан кейін ғана шығарыңыздар. Енді барлығын осылай темір торда суытып аламыз. Кекстеріміз суығанша крем дайындаймыз. Суық сливкеге қант ұнтағын қосып, миксермен қою болғанша қатты жылдамдықта араластырамыз. Дайын болған кремді кондитерлік қапқа салып дайындап аламыз. Енді суыған кекстерімізді әсемдейміз. Кремнің үстіне мұздатқыштан шығарылған қара жидекті қойып шығамын. Кекстеріміз дайын болды. Өте нәзік, дәмді болып пісті. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Алдыда видеоларды жіберіп алмас үшін каналға тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар.